Тағда қайырлы таң барша көремендер, бүгін күндеріңіз сәтті өтсін, бізбен бірге болыңыздар. Я бүгінгі бағдарламамыз тіл тақырыбында өрмемек, сондықтан өзіңіздің сауалдарыңыз, ойларыңыз, пікірлеріңіз болса, 222-333 номері өздеріңізге қызмет етеді. Біздің студияда қонағымыз бар, міне сол кісіге де қояр сауалдарыңыз болса, осы номерге хабарласуға болады, ал әзірше сауалнамадан кейін міндетті түрде қонағымызбен таныстыратын боламыз. Біздің мемлекетімізде қазақ тілінің дәрежесі өте төмен деп санайым. Көптеген басшыларымыз енді орыс тілінде сөйлеп жатады. Сондықтан қазақ тілін ең алдымен қолға алу керек. Шара қолдануда, заңда да онда шара жоқ. Әркімнің әр басшының өзінің ар намысына байланысты шығар. Басшы өзі қазақ тілсе, ар намысына нету керек шығар. Жүгіну керек шығар өзінің ар намысына. Қалай енді біздің деген оларға әліміз келмейді, қарапайым халықтың деген. Осы күнге дейін негізі мемлекетте қазақ тілін көтеруге бірнеше бағдарламалар жасалып жатыр. Соның бірі теледидарда көптеген бағдарламалар 50% қазақша, 50% орысша. Бірақ дегенмен қанағаттанбайтын себебі бұл өте бүкіл бағдардың мысалы көретін бағдарламалары жастардың көбінесе кешке қарай түнгі уақытта соның кішкене реттесе. Ол үшін қазақ тілін дұрыстап оқу керек. Біздің қазақ тілді сыйламағандықтан деп айта алмаймын, бірақ енді білмейді шығар, олардың бәрін айыптай беруге болмайды. Басшыларымыз қазақ тілінде сөйлеу үшін жаңағы телеарналардан киноларды, дәптерлердің барлығын қазақша аудару керек. Және де кітап, дәптер бәрін аударып, газеттердің барлығын қазақ тілде, ресми тілде бәрін шығару керек. Ол бәрін қазақ тіліне аудару керек негізі. Елбасымыздан бастап, елбасымыз да қазақша сөйлейді, оған үлгі алып сөйлеу керек. Өзіміз уәде еткендей студиямыздың қонағы келіп қалды. Мінекей Ақтөбе облыстық тілдерді дамыту басқармасының бөлім басшысы Қайрат Сұлтаналин. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Қайырлы таң. Көңіліңіз қалай? Әрине жақсы. Өйткені мінекей тағы да Қазақстан Республикасы халқының тілдер күні мерекесі апталығы қазір елімізде, біздің облысымызда да осы барлық мекемелерде, кәсіпорындарда, оқу орындарында тіл апталығы, яғни мемлекеттік тіліміздің Қазақстан халқының тілдерінің мерекесі аталып өтіп жатыр. Ендеше мерекеміз құтты болсын. Болсын, тіл жанашырлары құтты болсын. Бізге осының өзінде хабарласқан көрерменіміз бар. Енді сізбен бізбен тілдесіп, сәлеметсіз ба? Саламатсыз ба? Қайырлы таң. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Теледидарыңыздың дауысын жайлатып қойсаңыз. Қазір. Апа марғы бөлмеге кетті ау деймін. Аха. Аха, құлағымыз сізде. Танысы болайық алдымен. Мен Айнагүл Шәденовамын. Сіздің сұрағыңызға жауап берейін деп едім. Сұрақ? Тіл туралы заң 1989 жылы 22 қыркүйекте тіл туралы заң қабылданды. Тамаша, сіздің жауабыңызды біз міндетті түрде ескереміз. Ал дұрыс па, бұрыс жауап бердіңіз ба, оны бағдарламаның соңында ғана білесіз. Жақсы ма, бізбен бірге болыңыз? Жақсы. Тамаша. Мінекей таңның атысымен көрермендеріміз өзімізбен бірге атсалысып отыр. Жаңада қарасақ, сауалнамада біздің барша ақтөбеліктер айтып жатыр, тіл жөнінде біраз нәрсе айтсыз. Жалпы осымен келісесіз бе? Қазіргі таңдағы тіл ахуал саясаты қалай жалпы? Сауалнаманың сұрақтарына облыс тұрғындары тілге деген жанашырлығын көрсетіп жатыр, өте орынды ұсыныстарын айтып жатыр. Бұны біз өзімізде айтып отырмыз. Жалпы тіл ахуалы біздің облысымызда қалыпты деп айтуға болады. Себебі біздің облыста тіл басқармасы, біздің ұжым, яғни облыс тұрғындарының арна осындай сауалнама алып отырамыз, яғни әлеуметтік лингвистикалық зерттеу жүргіземіз. Ол облысымызда тіл ахуалы қандай, мемлекеттік тілді үйренуге ынта-ықыласы қандай, сол үшін оқытып үйретуге жағдай жасалынып жатыр ма, үш тілді үйренгендердің үлесі, мемлекеттік тілдердің үйренгендердің үлесі, өзге ұлт өкілдерінің қазақ тілге деген ынтасы туралы зерттеу жүргіземіз. Сонда, яғни 93% қазақ тілін оқытуға ынтасы бар екендіктерін білдіреді облыс тұрғындары. 81% өте жақсы жағдай қалыптасқан деп жауап беріп отыр. Және бұл зерттеуді республика көлемінде де тілдерді дамыту және қоғамдық саяси шаралар комитетте өткізіп отыр.
сон зерттеу қорытынсы бойынша біздің Ақтөбе облысының үлесі, яғни біздің облыстағы тіл ахуалының саясаты республикамызда 51% жоғары деп жауап берген республика бойынша. Яғни бұл біздің өңірде тіл ахуалының саясатының жақсы жүргізіліп жатқанын айтады. Міне зерттеу деп жатсыз ғой, енді біздер енді қашанда салыстырып айтқанды жақсы көреміз ғой, дегенмен айттық неші, былтырғы жылмен салыстырғанда биылғы жылғы жаңа жобалар қолға алынып жатыр ма, жұмыс қалай жүріп жатыр екі жылды салыстырғанда? Әрине тілді үйрету үшін оқыту сабақтары біріншіден, бұл біздің басқарманың жанындағы тілдерді оқыту орталығы жұмыс жасайды 7-8 жылдан бері. Осы уақыт ішінде біз 11300-дей адамды оқытып шықтық. Оның ішінде 10200-і қазақ тілін бітіріп шыққандар, яғни әр деңгейі бойынша оқытудың 5 деңгейі бар. Стандарт бойынша қарапайым, базалық, орта, ортадан жоғары және жоғары деңгей. 744 адам ағылшын тілімен қамтылды және 75 адам орыс тілімен қамтылды. Әрине орыс тілін қазақстандықтар біледі, дегенмен шетелден көшіп келген біздің қандас бауырларымыз, олар Қытайдан, Монголиядан, Түркиядан, Иран, Өзбекстаннан көшіп келген қазақтарға үйретіліп жатыр. Ал міне жаңа айтып жатсыз, қазақтар үйреніп жатыр, өзге ұлттар бар. Қазіргі кезде мемлекеттік тілді үйренуде өзге тілді қоя тұрғанда қазақтардың, қазағымыздың ынтасы қандай? Ынтасы әрине жоғары, тек қана қазақтардың ғана емес өзге ұлт өкілдерінің ынтасы жоғары. Мына тіл жекешелендіру тіл орталығы, оқыту орталығы былтырдан бері біздің мәселені мазаландырып жүрді, себебі жекешелендірудің тізіміне еніп кеткен болатын. 4 рет сатылымға қойылып, сатып алушы табылмағандықтан ол жойылу қаупінде тұрды, бірақ үкімет тарапынан бұл мәселе өз ретіне келіп, қазір тіл оқыту орталығы жұмысын әрі қарай жалғастыратын болды. Өйткені осы уақыт ішінде өзіміздің қандас қазақтармен қатар, яғни мекеме кәсіпорындардан әсіресе құқық қорғау саласы қызметшілері, мемлекеттік қызметкерлерде, халыққа қызмет көрсету саласы, жеке тұлғалар және өзге ұлт өкілдері тіл оқыту орталығы қашан жұмысын жандандырады, біз әрі қарай оқығымыз келеді, жалғастырғымыз келеді дегендер сұраныс өте жоғары. Яғни орталыққа қызығушылық бар. Қызығушылық бар, себебі біздің облысымызда, қаламызда 11 жеке орталық жұмыс жасайды, бірақ ешқайсында қазақ тілі оқытылмайды. Оларда тек шет тілдер ғана оқытылады, сұраныс жоғары. Ал біздің тіл оқыту орталығы әрине бюджет үкіметтен болғандықтан, облыстық бюджеттен бөлінетін болғандықтан және стандарт бойынша оқытылатын болғандықтан біздің өзіміздің ұжымның тіл оқыту орталығының шығарған өнімдері, яғни тіл оқытуды үйрету, оны сала бойынша үйрету, кішкентай бүлдіршіннен бастап үйрету, түрлі оқыту сабақтары, ертегілер болсын, оқулық кітаптар болсын, осының бәрі яғни медицина саласына бір бөлек оқу, салық саласына оқыту бөлек, оқулықтардың бәрі жан жақтылық, яғни сала бойынша оқыту. Мінекей бұл кітаптар, шығарған кітаптарымыздың өзі республикада сұранысқа ие болып отыр. Сәуір айында Астанада осы тіл оқыту орталығының мәселесімен жиналыс өткен кезде барлық облыстық тіл басқармалары өздерінің шығарған өнімдерін көрме қылып ұйымдастырды. Біздің облыстық тілдерді дамыту басқармасы тіл оқыту орталығы 141 өнім шығарды осы 10 жылдың ішінде. Ал басқа облыстарда бұл өте аз, 10-15 бізден 10 есе аз дейді. Аз деп олады. Сондықтан да біздің басқа облыстағы әріптестеріміз сол көрмеге келушілер өте қызығушылық тудырып, қазір Астанадағы мәдениет және спорт министрінің жанында тілдерді дамыту қоғамдық шаралар комитеті осы өнімдерімізді сұратып республика көлемінде шығарып таратуға ниет білдіріп отыр. Әрине бұл бізді қуантады. Біз енді жалпы жаңағы журналистер, біз осы сіздің орныңызға қонақтар түрлі шақырамыз әр бағдарлама сайын, бірақ та әртүрлі алуан аруан тақырыптар қозғаған кезде мамандарға хабарласамыз, қай мекемеге хабарлассақ та бізге қазақ тілінде сұхбат беретін қонақ бір маман жіберсеңіздер десек, қашанда бізде тапшы дейді, жаңағы табу қиын, екінің бірі қазақша сөйлей алмайды, біз мүмкін орысша араластырып сөйлейтін адам жіберсек қалай болады дегендей сұрақтар қояды. Жалпы осымен қалай күрессек болады? Біріншіден әр қазақстандықтардың бойында патриоттық сезім болу керек мемлекеттік тілді білуге деген, мейлі ұлтына қарамай. Ал және екінші жұмыс жасайтын жерінде басшының талап болу қажет. Бұл міндетті, қай жерде болмасын. Ал тілді оқу ол қиын емес. Тіпті ең бірінші қазақтың қазақпен сөйлесуі де қазақ тілінде болу қажет. Өзімізден бастау қажет. Сонда ғана өз ұлт өкілдері біздің мемлекеттік тілімізді, елімізді, мәдениетімізді, тарихымызды сыйлайды. Ал ол үшін ешқандай кедергілер жоқ. Мен жаңа айтып отырмын, тілдерді оқыту орталығы жұмыс жасайды. Осы уақыт ішінде қаншама адамды оқытып отырмыз.
мінекей және стандарт бойынша деп оқытып отырмыз. Тіпті қазір тек қана қазақстандықтар ғана емес, шетелдіктерде біздің облысымызда жұмыс жасап жатқан, мысалға бір ғана, мысал, Кореядан келіп жұмыс жасап жатырған Шимон Сон дейтін азамат келіп біздің тіл оқыту орталығына бір жыл ішінде үйреніп, қазір 4 деңгейін оқып алды. Ойын қазақ тілінде еркін жеткізеді. Сөйлеу бір бөлек, ойын жеткізу екінші бір мәселе. Ал тіпті грамматикалық жағынан қате кетірмей жазу ол бір бөлек. Тамаша, Қайрат мырза, біздің уақытымыз шектеулі, өте өкінішті. Дегенмен сұхбатымыз аяқтайтын уақыт келіп қалды. Сізді тағы да мерекеңізбен құттықтаймыз. Жемісің, еңбегіңіз тек жемісті болсын. Рахмет сізге. Көп рахмет. Құрметті көрермендер, біз қонағымызбен қоштасқанмен өздеріңізбен қоштаспаймыз. Алдағы уақытта жарнама, жарнамадан кейін жаңалықтар ақпараттар топтамасы, бізбен бірге болыңыздар.